11-ші дәріс реферат және оны дайындау. Жоспар бойынша мынадай тақырыптарға тоқталамыз. Рефераттың құрылымы мен оған қойылатын талаптар, рефераттың құрылысы, рефератты рәсімдеу, рефератты қорғауға дайындау. Жалпы реферат дегеніміз не? Реферат бұл зерттеу нәтижелерін жазбаша түрде ұсынудың бастапқы түрі. Ол латын тілінен реферо, яғни баяндау, хабарлау деген мағынаны білдіреді. Зерттеуді таныстыру үшін қолданылатын іс жүзіндегі негізгі мәліметтер мен қорытындылардан тұратын құжаттың қысқаша баяндалуы. Немесе реферат қандай да бір бағытта жазылған дереккөздерге шолу жасай отырып, белгілі бір тақырыпқа арналған шағын жазбаша жұмыс. Бұл жалпы реферат ол ғылыми зерттеу қорытындылары туралы көпшілік алдында қысқаша баяндау деп айтады, хабарлау, белгілі бір тақырыпта әдеби және басқа да материалдарды шолу негізінде жасалатын баяндама деп те келтіреді. Жалпы рефераттың мақсаты нақты тақырып немесе мәселе бойынша білім жинақтау және жүйелеу болып табылады. Ал міндеті зерттеу жұмысының мазмұнын хабарлау ғана емес, тақырыпқа байланысты пайда болған жаңа мәселелерді қозғап баяндау. Рефераттың жалпы рефераттағы материалдарды нақты әрі айқын келтіру керек жалпы. Реферат өзінің мазмұны жағынан да, форма жағынан да қолжетімді болу керек. Жалпы рефераттар екі түрге бөлінеді. Продуктивті, репродуктивті, немесе оны кейбір әдебиеттерде өнімсіз және өнімді деп айтады. Продуктивті деген олар, мысалға, олардың өзінің продуктивті, өзінің реферат конспект және реферат түйіндеме деп екіге түрге бөлінеді, ал репродуктивті реферат баяндама, реферат шолу деп айтады. Енді қысқаша бұларға тоқталатын болсақ, реферат конспектте негізгі ақпаратты жалпыланған түрде берес. Оған көрнекті материалдарды, зерттеу әдістерін, олардың нәтижелерін, нәтижені қолдану мүмкіндіктерін жазуға болады. Ал реферат резюмеге көзделген тақырыптың негізгі ережелерін жазасыз. Реферат шолуда бірнеше дереккөздерді пайдаланасыз. Сондай-ақ аталған мәселеге қатысты әр дереккөздегі түрлі пікірлерге шолу жасайсыз. Ал реферат баяндама алғашқы дереккөздегі ақпаратқа талдау жасаумен қатар мәселеге объективті баға беруге болады. Бұл рефератта тақырып жан-жақты толық сипатталып жазылады. Рефератты жазу бірнеше кезеңді қамтиды. Яғни алдыменен дайындық кезеңі, орындаушылық кезең, қорытынды кезең және рефератты рәсімдеу кезең деп аталады. Бұл дайындық кезеңінде түрлі библиографиялық көздерді пайдалана отырып, белгілі бір тақырыпқа байланысты әдебиеттерді іздейсіз, яғни дайындаласыз. Соның ішінде тақырыбыңызға сай ғаламтор жүйесіндегі мәліметтерді, немесе ғылыми жұмыстардағы энциклопедия, анықтамаларды, сөздіктерді, басқа да әдеби кітап, ғылыми кітаптарды және тағы да басқа дереккөздерді тауып жинақтайсыз. Орындаушылық кезең. Бұл кезеңде тапқан әдебиеттеріңізді, жаңа кітаптарыңызды, басқа да мәліметтеріңізді оқисыз, оқылған еңбектерден мәтін жазбасын жүргізесіз, яғни тақырыбыңды ашатын жазбаларды, дәйек сөздерді, яғни цитаталарды, тезистерді, конспектлерді жазып аласыз. Қорытынды кезең, бұл кезеңде қарастырылған материалдарды өңдеп, рефераттың негізгі бөлімін жазасыз. Соңынан пайдаланған әдебиеттер тізімін жасайсыз. Рефератты рәсімдеу кезеңі. Бұл соңғы кезеңде рефераттың титуліне бетін әзірлейсіз. Оған ең бірінші құжаттың, яғни шапкасы деп аталады, соны келтіру керек. Яғни ол жерде Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрлігі, жоғарғы орынның атауы, ол қағаздың жоғарғы жағының дәл ортасында орналасу керек. Одан кейін келесі жолда реферат деген сөзді бас әріптермен қалың шрифтпенен ортаға жазу керек. Оның астына тақырыбы деген сөзден соң қос нүкте қойып рефераттың тақырыбын жазу керек.
Келесі автор туралы мәлімет жазасыз. Онда рефератты жазған студенттің аты жөні, курсы, тобы, мамандығын көрсетесіз. Одан кейін оның оң жағында орындаған деген сөз жазылады. Ал оның астына тексерген деген сөзді жазып, яғни тексеретін оқытушының фамилия аты жөнін жазасыз. Титулдық беттің ең соңында, қағаздың дәл ортасында қала немесе рефераттың жазылған уақыты көрсетесіз. Жалпы реферат негізінен мынадай бөлімдерден тұрады. Кіріспе, негізгі бөлім, қорытынды, пайдаланған әдебиеттер тізімі, қосымшалар, көрсеткіштер және рецензия. Бұл кіріспе бұған дейінгі айтылғандар сияқты басқа лекцияларда. Бұл негізгі тақырыптың мәселесін ашады. Бір, максимум бір жарым бет болу керек. Мазмұны негізгі бөлім. Бұда мәтін мазмұны беріледі және негізгі тезистер дәйектеледі. Келесі қорытындыда оқырманның көңілін аудару мақсатында жұмыстың негізгі тезистерін қайталаудан, реферат авторының қорытындысынан, зерттеу тақырыбына байланысты туған ұсыныстар және тағы да басқа да мәліметтер жазылады. Яғни жазылатын мәселе бойынша жалпы қорытынды жасалады, жазылған мәселе бойынша. Рефераттың мынадай белгілері болады. Реферат мазмұны, реферат жазылатын дереккөздің мазмұнымен толықтай байланысты болады. Негізгі ақпарат бұрмаланбай, оған субъективті баға берілмей нақты мазмұндалады. Тұрақты құрылымы болады. Яғни әрі қарата пайдаланған әдебиеттерде ол түсінікті. Қосымшада, егер сіз программа немесе басқа бір электронды оқулық тағы басқалар құрсаңыз, солардың программасының кодтарын тағы басқаларды келтіруге болады. Көрсеткіштер және рецензия. Рецензия ол өткен лекцияларда біз дәрістерде айтылған болатын. Келесі, рефератты орындауға қойылатын талаптар. Жалпы, реферат ғылыми жұмыс болып табылады, себебі оның ғылыми зерттеудің элементтері болады. Осыған байланысты рефераттарды рәсімдеуге де басқа ғылыми жұмыстарға қойылатын талаптар міндетті болып табылады. Барлық ғылыми жұмыстарды рәсімдеу ережесі бүкіл білім ғылым саласы ішінде стандартты болып табылады және мемлекеттік стандартпен реттеледі. Реферат үшін мынадай талаптар орындалуы керек. Яғни бірінші жалпы талаптар, сілтеме беру ережесі, сілтемелерді дұрыс әрі анық рәсімдеу, библиографиялық тізім, қысқарған сөздер мен атауларды дұрыс қолдану. Бұл аталған ережелерді кейін оған уақыт кетірмес үшін бірден есте сақтаған жөн. Рефератты рәсімдеу ережелері. Жалпы реферат мазмұнын рәсімдеген кезде жоғарғы оқу орнының немесе кафедраның толық атауы, рефераттың тақырыбы, автор мен жетекшінің аты жөні, қала, реферат жазылған жыл көрсетілетін жұмыстың титулдық беттен басталатын естен шығармау керек. Жаңа бұған дегенде айтылып өткендей. Бұның барлығы бірінші бетте тұрады. Екінші беттен бастап беттер нөмірленеді. Бірінші титулдық беске нөмір қойылмайды. Екінші беттен бастап, бірақ екіден басталып кетеді. Рефераттың мазмұны жазылады. Жалпы рефераттың көлемі 15-20 беттен аспау керек. Абзац 1-25 сантиметр болуы тиіс. Әрбір рефераттың өзіне қоятын жаңағыдай парақтың, беттің параметрлері болады, соларды орнату керек. Жазылған рефераттың мәтінінде жаңағыдай қандай ортада теру керек, шрифті қандай болу керек, шрифттің мөлшері сол беріледі. Одан кейін кез келген құрылымдық бөлім жаңа беттен басталу керек. Яғни тарау мен оған дейінгі мәтіннің арасы, сондай тарау мен параграфтың арасындағы қашықтық бір интервалды құрап отыру керек. Ортаға жазылатын тақырыптан кейін нүкте қойылмайды. Тақырыптың асты сызылмайды. Рефераттың титулдық беті рефераттың жалпы бет санына кіреді, бірақ титулдық бетке нөмір қойылмайды. Рефераттағы пайданған әдебиеттер тізімі. Яғни әдебиет тізімін құрған кезде жалпыға ортақ қабылданған стандартты ұсыну керек. Әдебиеттер жаңа
стандартты бұған дейін біз айтып өткен біз ГОСТ 7.1.2003-ке сәйкес ресімделу керек. Дереккөздер туралы мәліметтерді мәтіндегі сілтеме жасау тәртібіне қарай орналастыру керек. Және нүкте қойылмаған араб цифрларымен белгілеп, абзацтық шегініс арқылы жазу керек. Пайдаланылған дереккөздерге жасалған сілтеме 4 бұрышты жақшаның ішінде көрсетіледі. Рефераттағы әдебиеттер тізімінің саны 4-12 болу керек. Яғни ең азы 4 әдебиет болу керек. Әдебиет тізімінде көрсетілген жұмыстар соңғы 5-10 жылдағы жарық көрген жаңа жұмыстар болу керек. Яғни ескі егер дереккөздерді өте қажет болған жағдайда ғана қолдануға болады. Библиографиялық жазбалар түпнұсқа түрінде келтіріледі. Пайдаланған әдебиеттің авторы, жұмыстың аты, қаласы, баспасы, жылы, жалпы бет саны көрсетіледі. Бекіту сұрақтары. Рефераттың жазу мақсаты қандай? Реферат жазу ережелерін атаңыз. Реферат неден тұрады? Және рефераттың титулдық парағы қалай жасалады? Қолданылған әдебиеттер.